Сәлеметсіздер ма, қадірменді оқушылар, қалдарыңыз қалай, жағдайларыңыз жақсы ма? Бүгін сіздермен Алла қалса, алкендер деген тақырыптағы 40-шы және 42-шы есептер шықпай қалған екен. Сол есептерді сіздермен бірге біз Алла қалса талдайтын боламыз. Ал онда кеттік. 40 не дейді? 40 алкендер қатарындағы сутек 14 болатын көмірсутекті атаңыз. Енді сутек 14 болатын болса, жазып қойығы. Сутек саны неше екен? 14 екен. Мына бізде x сутек саны 14 екен бізде. Енді жалпы формуланы елесек. Sn H2n минус 2 ғой. Сонда сутек 14 болатын болса, мына n-ді табу үшін бізге не? Сутегіміз 14 минус плюс 2 болады ғой енді. Плюс 2 болады. Сонда жалпы сутегіміз неше болып тұр? 16 болып тұр ғой. 16-ны 2-ге бөлеміз енді. 2 мына 2-ге бөлсек, 2-ге бөлсек. С қанша болды? С 8 болды. H 14. Сонда жалпы бұл кезде мына сутекті 14 болып тұр, мына 2-ге қоссам H 16 ғой. H 16 болып тұр. Мына жерде 2-ге бөлсеңіз сутегіңіз, жалпы көміртегіңіз 8 деген көміртек салшы. Сонда С8, H14. С8, H14 болса, октан октил болады. Октил. С8 болса, бізде жалпы алкандарда октан еді ғой. Ал алкин болғандықтан октин деп жазылған. Октин. Түсінікті ма? Аха, түсінікті болса, онда келесі есеп. 20 грамм техникалық кальций карбидін сумен өңдеп дейді. Бөлінген газы сынап ионы бар. Күкірт қышқылы ерітіндісі арқылы өткізгенде шығымы 90% болып 10 грамм ацетил альдегид алынды. Техникалық кальций карбидінің құрамындағы қоспаның мөлшерін тап дейді. Ең бірінші кальций техникалық дейтін болса, мына техникалық кальций карбиді. Бұл таза кальций карбиді емес. Бұның құрамында не болады? Қоспа болады. Сондықтан бірінші бұл реакция теңдеп жазал. Кальций карбиді. Кальций С2 сумен өңдейміз. Сумен өңдеген кезде кальций OH екеселенген аламыз, плюс С2 H2 аламыз. 4-4 мынаған 2 қояды. Бізде сонда бізде мына кальций карбидінің ішіндегі қоспаның массасын таба аламыз. Сонда кальций карбидінің үстіне X қоямыз. Мынаның астына 64 болады. Енді осы түзілген затты дейді, мына түзілген затты. Енді оны өңдейміз С2H2-ні. Күкірт бүгін газы сынап ионы бар күкірт қышқылы ерітіндісі арқылы өткізгенде не аламыз? Өткізгенде H2O сынап сульфатының Кучеров реакциясы ғой. Нәтижесінде CH3 COH аламыз. Мына бізде ацетальдегид дегеніміз осы. Енді мына жерде 90% несі бар. Шығыммен дейді. Сонда бізде 10 граммды. Бұл 90% деп алсақ, біз 100%-дағы ацетальдегидтің массасын таба аламыз. X тең болады, 11-ге тең болады. Сонда мынаның үстіне ацетальдегидтің үстіне 11. Астында емері 44 болады. Енді былай қараңыз. Бірден мынаны таба алсақ та болады мына жерге. Мына арқылы. Бірақ мынаны табу керек. Мына X тең 26. X1 деп алайық мынаны. Тең 11-де көбейтеміз 26-ға бөлеміз 44-ке. 4-тен 1 қанша болады? 26-ны 4-ке бөлсең 12,5 бет. 26-ны бөлеміз 4-ке. 6,5 екен. 6,5. 6,5. Сонда біздеге атынан үстіне 6,5 қоямыз. Астына 26. 6,5-ті көбейтеміз 64-ке, бөлеміз 26-ға. 16. Мына жерде X1 дейік. X2 дейік бұны. Сонда тең болады. 64-ті көбейтеміз. Бізде ғана қызымыз тағы. 64-ті көбейтеміз 6,5-ке, 6,5-ке бөлеміз 26. Сонда 16 шығады. Бұл 16 грамм
таза кальций карбидінің массасы. Жақсы ма? Сонда қоспаны табу үшін масса қоспа. Масса қоспа табу үшін кең. Масса бастапқы кальций карбидінен техникалық, иә? Техникалық кальций карбидін аламыз. Масса таза кальций карбидін. Таза кальций карбидін. Сонда 20-дан аламыз 16-ны. Сонда тең бұл 4 грамм қоспа бар екен. Енді қоспаның масса үлесін табу үшін бізге. Істейміз масса үлесін табу үшін. Енді омега тең. 4-ті қоспаны бөлеміз қанеге? 4-ті бөлеміз жалпы масса 20-ға көбейтеміз 100%. Ну, яна қысқарса, 4-тен 2, сонда бізде 20%. Сонда дұрыс жауабымыз 20% екен. Жалпы осы. Онда Алла қалса келесі кездескенше. Қандай да есептеріңіз болса, жекеге шығыңыздар, WhatsApp-қа жазыңыздар. Алла қалса барлық есептер шығаруға тырысамыз. Жақсы ма? Ал онда келесі сабақта кездескенше. Сау болыңыздар. Сіздерді жақсы көретін ұстаздарымыз Баймұрат Анарбекұлы. Ал сау болыңыздар.